Қазақстан қырғыз шекарасында ұзын сонар кезекте көліктер емес адамдар тұр. Әлеуметтік желіде Қордай бекетінде сарыла кезек күткендердің видео жариялады. Онда жолаушылар ақпараттық базаның жаңғырғанынан көрші елге 5-6 сағатта өте алмай тұрғанын айтады. Шекарадан жаяу өтетін азаматтар үшін тек екі терезе қызмет көрсетіп тұрған көрінеді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі бұл ақпаратты растады. Қазір жұмыс қалыпқа келіп адамдар тарқаған.